қайырлы кеш, қымбатты көрермен, Мейрамгүл Мәдәлі сіздермен бірге. Еліміздің су саласын қалпына келтіруге, жөндеуге кім инвестиция құйып жатыр? Бүгін дәл осы сауалға жауап іздеп көрмекшіміз. Әсем Нұрлан қызы келіп отыр біздің студиямызға. Су ресурстары министрлігінің өкілі. Қайырлы кеш, Әсем ханым, студиямызға келгеніңізге алғыс айтқым келеді. Бірден, Ислам Даму банкі Қазақстанның су саласын дамытуға 3,5 миллион доллар көлемінде өтеусіз грант бөлді деген ақпарат тарады. Осындай өтеусіз гранттар қандай мақсатқа беріледі? Неге Ислам банкі дәл Қазақстанға осынша көлемде өтеусіз грант беріп отыр? Дұрыс айтасыз, негізі осы өтеу гранты бізде Қазақ су шаруашылығы ғылыми, ұлттық ғылыми зерттеу институты бар Тараз қаласында. Соны жаңағы техникалық көмек ретінде су ресурстарын басқару, талдау, мониторинг жасау бойынша техникалық көмек қарастырылған. Оның ішінде жаңағы су ресурстарын қазіргі заманға сай оны автоматтандырып, цифрландыру жүргізу үшін үлкен центр, аналитический центр дейді, анализдік орталық салу қарастырылған. Осы екі үлкен бағытта соған осында қаржы бөлінді. Қаржы бөлінді. Яғни біріншісі ол су орталығын салу мақсатында, дұрыс қой, иә? Суды анализдеу орталығы. Екіншісі ол Қазақ ғылыми жаңағы су шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының техникалық. Екеуі де ғылыми бағыттағы жобаларға бөлініп отыр екен ғой. Су саласын жаңағы басқаруға алдын ала, енді биылғы жылы өздеріңіз білесіздер ғой, үлкен су тасқыны кезеңі өтті. Сол бағытта оны да біз қарастырдық. Су ресурстарын тиімді пайдаланушы және алдын ала оны болжау үшін осындай ақпараттық орталықтарды ашу көзделіп отыр. Енді қараңызшы, Ислам Даму банкіне қандай пайда бұл қаражатты бөлгеннен? Білмеймін қандай пайда. Оны ақшасы, оны біз қайтарамыз ғой, процентін білмеймін даже қандай процент. Жоқ, өтеусіз грант деп берілген ғой. Өтеусіз деген сөз қайтарылмайтын грант деген сөз ғой. Қайтарылмайтын бұл жаңағы общий сумадан кішкентай ғана процентін беріп отыр ғой, как бонус ретінде. А, бонус ретінде. Жоқ, оны айтуға болмайды енді бонус ретінде деп. Жалпы, жалпы. Жоқ, өтеусіз деген ол мүлдем қайтарылмайтын грант деген сөз ғой, яғни, иә. Енді осы уақытқа дейін жаңағы ғылыми зерттеу институтында көптеген жұмыстар жүргізіледі, ол лабораториялық. Үкімет тарапынан болсын, қазіргі соңғы кездері мына су шаруашылығында үлкен көңіл бөлініп жатыр. Соның ішінде жаңағы біз қарастырдық, қандай жобаларды енгізуге болады. Сонда ең осы дұрыс шешім қабылданды деп осы екі проектіні біз кіргізіп отырмыз. Қараңыз, жаңа сіз айттыңыз, бұл негізі енді ел президентінің тапсырмасына сәйкес жасалып жатқан кәдімгі үлкен бір жоба ғой бұл. Жалпы су, еліміздегі су саласын ретке келтіру, қалпына келтіру деген мәселе, дұрыс қой. Соның негізінде бізде үлкен-үлкен жобалар қарастырылған. Ол су қоймалары, иә? Қанша су қоймасы салынады елімізде? Төртеу, қателеспесем, иә? Ол осы Ислам Даму банкі қаражаты есебінен. Жалпы бізде былтырғы президенттің жолдауында айтылған 20 жаңа су қойманы салу, 15 су қойманы қолданыстағы, соны реконструкциялау. 3,5 мың километр каналдарды реконструкциялау. Ол жаңағы қазіргі таңда көп жыл жөндеусіз өткен каналдардың бәрі бүгінгі таңға потери дейді ғой қазақ орысша. Иә, иә. Суды жоғалтып жатыр, иә? Да, пайдалы әсер ету коэффициенті дейді, это КПД. Сол каналдың үлкен бізде 80-90%-ға дейін көп суымыз жоғалады шаруа қожалықтарына барғанша. Сондықтан осы қолданыстағы каналдардың бәрін реконструкциялағанда бізде осы КПД қайтадан төмен түседі. Су кепілді түрде беріледі. Ал 20 су қойманы айтатын болсақ, осы Ислам Даму банкі арқылы 4 су қойманы біз жоспарлап отырмыз салу. Қаржыландырылады, Ислам Даму банкі арқылы. 28 жылға дейін. Сонымен қатар бүгінгі таңға осы 24 жылы, 25 жылы бізде Түркістан облысында 2 су қойма салынып жатыр. Жаңа су қойма ол осы міне былтырғы жылмен салынды. Осы 4 су қоймаға кіре ма ол, жаңа сіз айтқан? Ол бөлек. Ол бөлек, иә? Республикалық бюджеттен қаржыландырылып жатыр. Жаңағы біреу Байдыбек су қоймасы, жаңа су қойма. Және Қосқорған, Қарақуыс деген су қойма бар. Иә, иә. Қарақуыс ол Түркістан облысында. Өздеріңіз білесіздер, бізде мына Түркістан облысы, Жамбыл облыстары жалпы ауыл шаруашылығына суды көп қажет етеді және трансшекаралық өзендерге өте байланысты болғандықтан бізде басты бағытта осы су қоймаларының бәрін сол региондарға салу жоспарланып отыр. Мысалы осы Ислам Даму банкінде 2 су қойма Жамбыл облысында жаңадан салынатын болса, тағы да қосымша 2 су қойма жаңағы қолданыстағы Теріс-Ащыбұлақ, Қарақоныс деген ол да Жамбыл облысында
реконструкцияны. Екеу Түркістан облысында, е? Екеу Түркістан ол жаңағы. Екеу Жамбыл облысында. Жаңадан салынатын. Жаңадан салынатын. Жаңадан салынатынды мен сізге несін жүктеп берейін. Бізде жаңадан салынатын екеуі Жамбыл облысында. Ақмола, Қалғұты деген екі су қоймамыз бар. Және Батыс Қазақстан облысында жаңа су қойма бар. Большой өзен, үлкен өзен деп аталады. Оның жаңағы мақсаты трансшекаралық өзенмен қатар ол жаңағы су қаупын алдын ала, оның защитный дамба ретінде сондай несі бар, функциясы бар. Және төртіншісі ол Қараөзек. Ол Қараөзек дегеніміз Қызылорда облысында Сырдария өзенін, соның өзенін қалпына келтіру, ұстап тұру, басқару. Мені толғандыратын екі сұрақ, е? Жаңаға салынған, салынып жатқан су қоймаларының негізгі мақсаты қандай? Бұл келген трансшекаралық өзендер арқылы келген суды ұстап қалып, е? Сақтап, керек кезінде жіберіп отыру жаңағы егістіктерге, тағы да басқа ауыл шаруашылық қажеттеріне, дұрыс қой? Дұрыс айтасыз. Негізгі мақсаты осы, е? Негізгі мақсаты осы. Трансшекаралық зависимостьті шешу. Яна Қараөзекті айттым, Қызылорда облысы. Ол да сол Сырдария трансшекаралық өзен болып табылады. Батыс Қазақстанда жаңағы. Толық шеше ма бұл салынып атқан? 25%-ға біздің трансшекаралық өзендердің тәуелділігін 25%-ға азайтады. Дегенмен, мысалы, экологтар болжап жатыр, 60-шы жылдарға қарай мүлдем су тапшылығы болуы мүмкін, үлкен соғыстар су үшін болады деген. Мысалы, қараңыз, біз салатын 20 қойма, су қоймасы. Суды жинадық делік. Жаз мезгілінде келеді ойынды көбінде су. Келген суды сол жинап алдық делік. Сосын, егер бізде су мәселесі берілмесе арғырай, алда-жалда, қанша уақытқа жетеді? Бір су қойманың суы, мысал. Мен айта кетейін, бізде министрлікпен осы былтырғы жылдан бері облыс әкімдіктерімен жұмыстар жүргізілді, ауқымды. Соның нәтижесінде бізде кешенді жоспар жасалынды, су саласын 28 жылға дейін дамыту. Бұл жерде 42 су, жаңадан су қойманы салу көзделген, ол тек қана жаңа жаз мезгілінде емес, барлық паводық қай жерден су бар, соның бәрін ұстап қалу мақсатында су қоймалар салынады. Паводықтың да суын алып қалуға мақсатында бар су қойма салыну көзделген. Және жаңағы жазда өзендерден жиналатын тоже сулар. Өзендерден жиналған суды көктемде қардың ерген суын бәрін жинап қалуға. Барлық суды жинап қалу мақсатында. Бірақ жаңағы мәселен айтыңызшы, мысалы бір ғана су қойманың негізінде айталасыз ба? Мысалы, ол жерде бәрбір су сақталғанмен оның булану процесі бар деген сияқты. Мысалы, қанша уақытқа жетеді мысалы? Сол су қойманың, бір су қойманың суы мәселе. Мысалы, әр су қойманың оның өзінің сиымдылығы бар, иә? Сиымдылығы бар, оның пайдалану мақсаты бар. Ол тек қана жаңағы жинап қалып, ұстап қалып емес, жинап, мысалы, жаңа Қараөзекті айтатын болсақ, бізде мысалы Қосқорған, Көксарай деген не бар, контррегулятор. Ол именно паводықты ұстап қалып, суды су қойма емес, ол кәдімгі реттегіш, контрреттегіш дейді. Тек қана суды реттейді. Ал егер ауыл шаруашылық дақылдарына десек, ол әрине өзі әр су қойма өзінің бекітілген режиммен жұмыс жасайды. Ол мысалы көктемде жинап алдық, осындай суды біз мынанша шаруаларға бере аламыз деген. Кейде су аз жылдары ол да учитываться етеді. Сол кезде тоже су қойманың жұмыс істеу режиміне байланысты. Әр су қойманы енгізеді ғой пайдалануға, эксплуатацияға. Соған содан кейін жаңағы бассейндік инспекциялар бар, жергілікті атқарушы органдар бар. Сол су қойманың иесі республикалық болсын, коммуналдық болсын, сол үшеуінің арасында график работы водохранилища. Сол бекітіледі. Соған байланысты жұмыс. Қараңыз, жаңа сіз айттыңыз, сол салынатын су қоймалар, мысалы, Ислам жаңа даму банкінің беретін қарызының негізінде салынатын 4 су қоймасы, мысалы. Көлемін айта аласыз ба қарыздың? 4 су қоймаға кететін бюджеттің көлемін айта аласыз ба? Салуға кететін бюджеттің. Салуға кететін бюджетті айтатын болсақ, мен бюджет емес, объемдарын білемін. Объемдарын айтыңыз. Су қоймалардың жалпы сиымдылығы жаңадан салынатын. Мысалы, бізде Жамбыл облысында Қалғұты Ақмола дедік қой, біреу 16 миллион текше метр, екіншісі 15 миллион текше метр. Сонымен қатар үлкен өзен деген бар, Батыс Қазақстан облысында ол да 28 миллион текше метр жинай алады. Сонымен қатар Қараөзекте 775 миллион текше метр, ол жаңағы Сырдария суын ұстап қалу емес, ол жаңа реттеу мақсатында. Сонымен жалпы 4 су қойманы және реконструкцияның бәрін қосқанда бізде 1,2 миллион текше метрге
суды жинап алуға мүмкіндік бар. Мен сұрайын деп отқаным, мысалы қараңыз, біз оны енді қарыз ретінде алып жатырмыз, сосын оған су қоймасы алып жатырмыз, иә, дұрыс қой. Бірақ біз ол қарызды қайтару керекпіз болашақта. Біз осы су қойманы ол республикалық немесе өзіңіз айтқандай коммуналдық меншікте болатын болса, иә, біз оның суын шаруаларға, басқаларға пайдалануға мемлекет қыттық қамқорлық ретінде тегін береміз, дұрыс қой. Яғни бұл су қоймалары ақша таппайтын, пайда таппайтын жобалар бұлар. Бұлар әлеуметтік жобалар, дұрыс қой. Бұлар әлеуметтік. Бұл жаңағы не түседі, бізде негізі бұл Ислам даму банкі бірінші рет келіп тұрған жоқ қой, бұл қолданыстағы практикадағы бағдарламамен салыстыратын болсақ, мысалы қазіргі қолданыстағы Ислам даму банкі бізде Жамбыл, Жетісу облыстарында іске асырылып жатыр. Бұл бірінші жобада тек қана каналдарды ремонттау болған, реконструкциялау, тек қана каналдарды, арасетерні сеттарды. Ол жерде бірінші мақсат қолданылмайтын суармалы жерлерді қолданысқа енгізу, реконструкциялау арқылы. Енді мына Ислам даму банкінде бұл жерде су қоймалар да кірген. Соны айта кететін жайт, жаңағы бірінші Ислам даму банкіндегі бүкіл ирригациялық жүйелер міндетті түрде республикалық меншікте болу керек. Қазір ол Қазсушар мекемесінің балансында. Ал қазіргі мына енгізіліп жатқан, бізге кіріп жатқан жаңадан Ислам даму банкі, ол тек қана республикалық объектілер ғана емес, оның ішінде жаңағы бізде коммуналдық екі мекеме бар, Тұрансу, Түркістан облысында және Алматы облысы Батқос. Ол Алматы облысында. Бірақ дегенмен бұл мекемелердің негізгі құрылтайшысы, иесі ол мемлекет. Мемлекет, дұрыс айтасыз. Дұрыс қой, иә? Бұл жеке қолға берілмейтін, жеке шаруашылықтарға берілмейтін мекемелер болып табылады, иә? Оны сұрап отқан себебім, есіңізде болса, мынау Алматы облысындағы бір ауылды, иә? Қызылағашты, иә, шайып кеткен және ол су қойманың иесі жеке азамат болып жеке тұлға етін, иә, заңды тұлға, жеке заңды тұлға болатын, иә, яғни бізде сондай жағдайларда болған, мына су қоймалардың көбісі жеке қолдарға өтіп кеткен жағдайларда болған. Дұрыс айтасыз. Сол 2010 жылы болған осындай трагедиялық апаттан кейін су шаруашылығында үлкен жаңағы жұмыстар атқарылды, көптеген иесіз объектілер, су шаруашылығы объектілері мемлекетке қайтарылды. Сонда да бүгінгі таңға әлі де жеке меншіктен қолданыстарында тоже бар. Енді мен осы жерде қатты отметить, қалай қазақша? Мән беріп айтасыз, иә. Отметить, мән қалай, белгілеп. Белгілеп, иә. Мен осы жерде осы Қызылағаш су қоймасы жөнінде айтатын болсақ, бүгінгі таңға министрлікпен жаңадан су кодексі жасалып жатыр, әзірленіп жатыр. Бұл су кодексінде именно бассейндік инспекцияларға тексерумен қатар жаңағы соған жауапкершілік жүктейсіздер, иә? Жауапкершілік бұрын да болған. Қазір айтам. Мына жерді вырежете, да? Орысша сөйлеп кеттім. Функциялар қазір есіме түсті. Охрана, вон. Так, сол жылдан кейін, сол осы апаттан кейін бізде кейін кездері барлық су шаруашылық нысандарына түгендеу жұмыстары өткізілді, жүргізілді. Көптеген иесіз су шаруашылық нысандары мемлекеттің меншігіне қайтарылды. Енді ерекше атап өткім келеді, бүгінгі таңға министрлікпен жаңадан су кодексі әзірленіп жатыр ғой. Сол кодекстің жобасында биылғы өткен павлодар су қойма су тасқыны, иә, айта беріңіз, жалғастыра беріңіз. Су тасқыны, иә, су тасқыны кезіндегі болған тәжірибенің бәрін ескеріп, сол Қызылағаштың да тәжірибесін ескеріп, сол жерде бассейндік инспекцияларға қадағалау функциялары берілді, берілетін болады. Бассейндік инспекциялар деген, бұлар жергілікті жерлерде әкімшіліктің құрамында отыратын бөлімшелер ғой, иә? Жоқ, әкімшілік емес. Әкімшілікке кірмейді. Министрлікте осы су ресурстарын пайдалану реттеу комитеті бар. Сол комитеттің құрамында олар. Олар мемлекеттік, жаңағы. Бірақ олар жергілікті жерлерде отыратын инспекторлар, олар инспекторлар. Жергілікті жерлерде, иә? Инспектор әр қайсы өз территориясында жаңағы бақылау жүргізеді. Өз территориясында бақылау жүргізеді. Әр инспекторда, әр бізде 8 бассейндік инспекция бар. Республика бойынша 8 бассейн инспекцияға биыл деген көптеген штаттар жаңағы көмек ретінде техникалар бәрі, оборудованиялар бәрі
жаңартылды. Бұл өте маңызды. Өте маңызды. Өте маңызды, өйткені 20 су қойманы салып алып, оның бәрін суға толтырып алып, ертең реттей алмай, оны басқара алмай отырсақ та бұл да біз үшін, өзіміз үшін қауіп болады ғой. Иә, мысалы, кеше Ресейден келген су, сол су қоймасына сыймай келген жоқ па мысалы, иә? Ұстап, қанша уақыттан бері сақтап, бір мезгілде жібере салды, иә? Сол сияқты болып жүрмейік деп жатқаным ғой. Енді сол трансшекаралық өзендерге өте тәуелді мемлекет болғандықтан, бәр жерді біз жаңа учитывать еттік қой, есептеп, осы жаңадан комитет құрылды. Осы жалпы суды реттеу. Бұрын деген бірақ комитет болса, қазір бізде екі комитет, су шаруашылығы комитеті және суды реттеу бақылау комитеті бар. Түсінікті. Көп рахмет, бүгін студиямызға келіп, сұхбат бергеніңіз үшін өзіңізге алғыс айтамын. Расында жаңада айтып жатырмыз қой, 60-шы жылға қарай өте қатты құрғақшылық болады, су тапшылығы болады деген енді ғалымдардың болжамы бар. Біз осыны алдын ала, как бы ескеріп, алдын ала соған дайындалып жатқанымыз, мен ойлайым, өте дұрыс бағыттағы жұмыс деп. Өйткені бұл біздің болашағымыз қой, ертең. Сондықтан өз істеріңізге сәттілік тілеймін. Алдағы уақытта да өздеріңізбен осы студияда су мәселесін бірнеше рет талқылаймыз деп ойлаймын. Көп рахмет. Рахмет. Ардақты ағайын, өздеріңізбен ертең жүздескенше қоштасамыз. Ел аман, жұрт тыныш болсын.